Сәлем сәлем достар, сіздермен бірге мен Эмма Тока. Бүгін менде жаңа видео, бұны көп күттіңіздер. Яғни бұл қарапайым отбасының екінші сериясы. Бұл өте қызық болады, өйткені бүгін бізде сүндет той болады. Ал киномызды бастаймыз. Так, дайынсыңдар ма? Мен шашымды осылай істедім, енді нормально болып тұрған шығар, иә? Иә, иә. Тезесіңдер, уже тойға басталуға 1,5 сағат қалды. Дастархан бәрін жайды ғой, ә? Иә, жайды ғой, қыздар. Жарайды, сүндетке кете берейік. Құрметті адамдар, бүгін бізде жаңа көп күткен Амир мен Дамирдің сүндеттелу тойы. Ал біз киноны бастаймыз аяқталғаннан кейін. Ал той аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Алсың ба? Сен шешегенсің ба? Ай, ұстақ қанша болмадым. Не? Ей, ей, бұзба. Ал той жақсы өтті, жүріңдер үйге кіріп киімдерімізді ауыстырайық. Құрсын ұйықтайық енді, иә, иә. Қанша бәрі ұйқыға кетті. Таң болады. Айтпақшы, бүгін 6 желтоқсан, иә? Сағат қанша болды? Сағат төрттен отыз жеті кетті. Той әлі ерте ғой таңға. Айтпақшы, бүгін қызымыздың туған күні ғой. Ей, Ержан, тұрсайшы. Не болды? Ей, бүгін ана үлкен қызымыздың туған күні ғой. Маш? Иә. Жүріңдер, сыйлықтар дайындайық. Қызым, тұра ғой, туған күніңмен. Ох, мам. Рахмет. Қызым, туған күніңмен. Әпке, туған күніңізбен. Рахмет, жаным. Қызым, туған күніңмен. Әпке, туған күніңіз құтты болсын. Туған күніңізбен, әпке. Ал, қызым, бірінші мына сыйлықты ашып көре ғой. Жарайды, мам. Мынау кімдікі? Менікі. Мә, өте керемет, рахмет саған, жаным. Жарайды, мына жерге қояйын. Мынау енді екіншісі ол. Бұл не? Ашып көрсеңізші. А? Ойбай, достар. Е, мен қатты қуанып жатырмын. Мам, қараңызшы, менің сүйікті тобымның концертіне шақырды. Иә, маған рахмет айт. Барамыз, кара. Мына жерге қояйын. Мына жерге қояйын. Енді соңғы сыйлығын ашып көрейін. Мә, мынандай қадан алдым? Мен аны армандап жүрдім ғой. Сатып алдым. Мә, керемет, рахмет. Енді қызым мына сыйлықтарды көре ғой. Мынау кім сыйлаған? Менің сыйлағаным ғой, қызым. Маған апарып, мен мынандайды қатты армандым, ұнадым ғой. Рахмет сізге. Иә, қызым. Ей, Не болды, қызым, жылама. Қуаныштың көз жасы ғой. Мындай лактар менің арманым болды ғой, папа, рахмет сізге. Иә, қызым. Мыналарды көр енді. А? Бұл кімнің сыйлығы? Менің сыйлығым, қызым. Ма, рахмет, мынандай мен алғым келіп жүрген боянатындар. Вау, өте керемет. Ал бұл ше? Бұл не? Духи, сеуіп көр. Мам, рахмет сізге. Ал бұл кімнің сыйлығы? Менің сыйлығым. Аха? Компьютер? Сен маған алғансың ба? Иә. Мә, рахмет. Жанымдарым сол. Ал бұл? Бала, мынау iPhone 15? Иә, қызым, барлығымыз ақша жинап саған алып бердік. Рахмет, мам, өте қатты қуанып жатырмын. Әпке, бұл сізге набор. Рахмет, жандарым сол.